Кәмелет жасына толмаған балаңыз болса, түнде көшеге жібермеңіз. Не жамандыққа орнат, не полицияға ұсталып, айыппұл арқалауыңыз бек мүмкін. Алматыда тәртіп сақшылары жеткіншектерге рейд жұмыстарын күшейтті. Себебі кешкі сағат 10-нан кейін компьютер клубтар мен кафе кезетін оқушылардың саны көбейген. Ал олардың бірі пәлеге орынса жауапкершілік ата-анаға жүктеледі. Сондай жедел іс-шаралардың біріне қатысқан әріптесім Оразай Нұртай тақырыпты жалғастырсын. Түнделетіп көше кезген жасөспірімдерді анықтау жұмысы компьютер клубынан басталды. Алаңсыз ойынға жайғасқандар тәртіп сақшыларын күтпесе керек, кейбіреу қашуға тырысты. Араларындағы кәмелет жасына толмағандарды ұстап ата-анасына хабар берді. Азамат ойын сауық мекемесінде ондан кейін отыр, сол бойынша біз осы жерге тексеріспен кірген едік. Міне, балаңыздың жасын сұрасақ 18-ге толмапты. Бізде қазір жедел алдын алу іс-шаралары жүріп жатыр, сол үшін мына жерге қазір балаңыздың куәлігін және өзіңіздің құжатыңызды алып келуіңізді сұраймын. Кәмелет жасына толмағандарды табу қиынға түспеді. Бір топ баланың арасынан бірнеше жасөспірім анықталды. Ол кезде сағат 10-нан асып та кеткен, ал бұл уақытта 18-ге келмеген бала кафе, клуб сынды жерлерде жүрмеуі тиіс. Сондықтан оқиға орнына бірден ата-анасы шақырылды. 440-ші баптың әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің бірінші бөлімімен штраф салынады. 3 МРБ. Жігіттердің жасын сұрамастан сұрағанын берген клубтың әкімшісі де оңай құтылмады. Оған да 34 000 теңге айыппұл салынды. Ал келесі жоспар көше кезгендер болды. Себебі түнгі уақытта жеткіншектер үй маңынан алысқа кетпеуі керек. Республикалық құқық тәртібі жедел алдын ала іс-шаралары жүріп жатыр. Осы іс-шаралар жүргізу барысында біз Түрксіб ауданы бойынша кешкі рейдтерді өткізіп жатырмыз. Осы біздің жүргізіп жатқан рейдтің мақсаты кәмелеттік жасқа толмағандардың арасындағы қылмыстың алдын алу. Қазір мұндай рейд тек Алматыда ғана емес, республиканың өзге өңірінде де өтіп жатыр және қарашаның 30-ына дейін жалғасады. Енді бұл іс-шараның бар мақсаты кәмелетке толмаған балаларды тәртіпке шақыру ғана емес. Бұл рейдтің негізгі мақсаты қоғамдық тәртіпті сақтау, қылмыстың алдын алу. Статистикаға сүйенсек, биыл баласын бақыламаған алматылық 6,5 мыңнан астам ата-анаға айыппұл салыныпты. Одан бөлек 198 ойын сауық орталығының басшылары жауапқа тартылған екен. Оразай Нұртайұлы, Елкон Жанашымжан, Алматы телеарнасы.